Ойнап жүріп отбасты деген түсінік бүгінгі Грекияның жағдайына тура келетін теңеуге айналды. Сұрап алған аурудың емі жоқ десек те болатын шығар. Оларға қаратып. Мұқатып отырғанымыз жоқ. Мәселе былай. Грекияда қаңтарда сайлау өткені белгілі. Алексис Ципрас бастаған солшыл Сириза партиясы ұтқан еді. Қуанышы қойнына сыймаған Алексис мырза дереу Грекияның Еуроодақ құрамынан шығатынын мәлімдеп қойған. Сөйтсек, жабулы қазан жабулы күйінде қалмапты. Әлгі мәлімдеме естерінде қалса керек. Енді Еуроодақ Грекияға қаржылық көмек беруден бас тартуда. Айта кетсек, Еуроодақ гректерге халықаралық дағдарыстан құтқару бағдарламасы арқылы миллиардтап қаржы құйған. Атымтай Жомарттық осы айдың соңында тәмамдалады. Қазір Грекия бар күшімен ол бағдарламаны созбақшы, бірақ Еуроодақ көнбей отыр. Өйткені өздеріне де қаржы жетпей қысылып жатыр. Түнде Афинада халық шеруге шықты. Себебі елде ақша таусылып барады. Брюссельдегі басқосуда абырой таппаған Грекия еуропалық кредиторлармен тағы бір мәрте жолықпақшы. Оған бел шешті. Себебі белгілі болғандай қарыздарын кешіріп тағы да миллиардтаған еуро сұрайтын шығар. Ал салдары әзірге беймәлім.